Баға енді Құдай қаласа келесі жерде Қабанбай бабаның басына барып тас қойып келеміз деп отырсыз, осы туралы айтып кетсек нақтырақ. Және де адамдар өзінің үлесін қосатын болса, счет жазып қояйық па мынеге? Енді өйткені онда қалай ірі мал саямыз ба, мына жақтан тас алып барамыз ба, осыны айтып кетсек. Мына қазір енді бізде екі қор жұмыс істеп тұр ғой, біреуі ата жолы ағылдың атында қор болып, біреуі тәңір қалауы болып. Тәңір қалауы мына Қытай қазақтан құтқаруға байланысты ашылып еді, ол енді солай болып қалады. Түбінде бұл тәңір қала шетелмен жұмыс істейтін қорға айналады. Біз өйткені әлі шетелде де қанша мұрағаттар бар, Қытай қазақтарындағы оны қорғаудың ешқандай несі, осы құрбандығымыз, осыны әрі қарай жалғастырамыз, дәлелдейміз ғой. Сондықтан енді қазіргі ана әңгімелер шықты ғой, ана ағылдың атына ақша тауып жатсыңдар деп. Бұл жерде қазір қаражат неге түсіп жатыр? Қазір қазір Құдайдың өзі беріп жатыр. Яғни қатым құран шығару арқылы қанша адамды шипасы болады, осы ата жолындағы қызметшілер соны әйтеуір ішінде бәрі бірдей емес, бір төртеу бесеу жақсы жұмыс істеп жатыр да енді. Солай жұмыс істеп жатыр, аруақтар қосылып жатыр. Сол қорды мен енді өзіміздің осы мына орданың әйтеуір мына несі бар, пәтер ақысы бар, анау мынау бар, өздерім соған ғана қалған жинастырып осы біраз уақыттан бері жинап келгенін, сол жинап қазір жұмсалып жатыр. Кеше құрбандыққа да жұмсалып жатыр. Енді сол қазір тәңір қарауына енді тауыстық қой, енді айналып келгенде Қабанбай батырдың басына біз ауылға барып құрбандық шалуымыз керек, ірі қараны. Сол жерде ұрпақтарына соны таратып, ішіндегі әйтеуір тұрмыс төмен отбасылар болса соған беруіміз керек. Сол жерде қатым құран шығып халыққа таныстыруымыз. Кейбіреу ойлайды екен, мынау деген сойуға бұл жерін жинап алады. Жоқ, таратып кеше мына мешіттегі нелерге апарылды, осында көп отбасыларға берілді. Ол енді мәселе ол дүниеде емес қой, мәселе ол қалайда сол құрбандықтың қанымен құран оқылу керек, қатым шығарылу керек. Міне мәселе сонда болып тұр. Ата жол қорында да негізгі мына жұрт түс шоруға әйтеуір салып жатыр, 500 теңге, 1000 теңге, 100 теңгеден. Міне осылардың бәрін жинастырып біз қазір соны амалға, оның енді мен өзім жұмсасам да болады, оған ешкім өйткені Құдайдың беріп жатқан жалақысы ғой. Бірақ оны біз қазір сол тасқа жұмсаймыз. Жол белгісіне 192,000-ға кеше тағы белгілерге тапсырыс бердік, жолға белгілер қоямыз. Сонымен келесі аптаға 11 адамға түсіп тұрып, сол Қабанбай батырдың басында жанында жатқан 31 сарбаз бар. Солардың аттарын бүгін анықтап қойдық. Енді олардың ұруларына, олардың енді қандай бір қасиет меңгергендері туралы бір деректерді шығаруға тырысамыз енді. Әрі қарай біз енді қазір Абылай хан мен Қабанбай батырдың қасындағы сарбаздарының жалпы тарихта не амал істеген, ондай қандай ұрпақтар тараған, соларды тарихын тарқатсақ па деген. Көбінесе қасында жатқан қыз балдар деп. Иә, жоқ, ол енді солай деп еді. Негізі 21 садақшы қыз болған екен, бірақ ол жерде 5-6 болып тұр да. Енді ақпарат жан жақтан түсіп жатыр. Қазір біздің мына әйелдеріміз, көбінесе әйелдер ғой, әлі әлсіз, өйткені олардың күйеулері әлсіз. Олар күйеулер төмен тартып жатыр. Бәрі еркекпен байланысты. Мына қандай да бір әйел мына еркек ұрыққа сол қорғап тұру керек та, күзетші болу керек. Ұрық еркек биік болмай, әйел адам ешқашан да биікке шыға алмайды. Оның ол кеңістік жайыла береді да, екіресінде әбілсін қақпандан түсіп қалады. Осындай жағдайда енді қазір сол енді Қабанбай батырдан жаңа өтетін бір көпір салуымыз керек. Соның бәрін енді бір білмеймін, 500,000-нан одан көп шығын ба, әйтеуір ақша жұмсасақ па деп соны дайындалып отырмыз. Құдай қаласа келесі аптада шығамыз. Бірақ енді соған байланысты бұл жерде мынандай қағида бар. Біз басына біз мына сол қазіргі садақа беріп жатқан, өздері құрбандық арнап жатқан, арнында 200,000 аударғандар да болды. Бұлардың бәрін есепті Құдай береді. Бұларға міндетті түрде Алла тағала өздерінің сауаптарын жазып жалғана береді. Алғашқы болып солай жалғанады. Олар да бір зираттаған болып есептеледі мінекей бізбен бірге. Сондықтан оған ешкім ренжімес, мен апармады деп. Біз сол екенді жалғаушымыз. Соған енді мына тәңір қалауына аударам дейтіндер болса, ақша сондай қаражатты аламын, садақа деп болса, иә, тәңір қалауын жазып қойып, өйткені ол өзіңнің берілген садақаң. Ал енді ата жол қорына оған ондай салам дейтіндерге мысалы қатым құран оның өзі соған қосылады. Мысалы біз соған жұмсап жатырмыз, қатым құранменен біз сырқат белгісін қойып жатырмыз. Бірақ негізі ол да дұрыс емес, қатым құран ғана оқылу керек та, сырқат белгісін қойып жатырмыз демшісін деп. Сосын түс шоруға анау осындай осындай жеке өздері көмекке салып жатқандар бар. Бұның бәрін есебін Құдай береді. Біз соның бәрін орынды жұмсауымыз керек. Сондықтан енді сол Құдай жолына, Алла жолына деген садақаларыңды салып, себебі біздің алдымызда Қабанбай батырдан кейін қазір енді сонымен 57 адамға тірелдік па, онан кейін біз әр жағында Қабанбай батырдан аманат аламыз. Өйткені талай сарбаздар бар,
талай өмірден жоғалып кеткен қаншама күтіп жатыр. Бұлар неге жоғалып кетті? Ол бекерден бекер емес. Себебі Алланың бұнда құпиясы тұр. Солар арқылы бізге беретін мирас нұрлары бар. Сол нұрлар ашыла бастайды, жер қуаттана бастайды. Қазақ елінде тіптен мына құрма өсетін жағдайға міне келеді Астананың мал. Кәдімгі сондай бір қысымыздың өзі сондай, біз қазір сол заманға қарай аяқ басып келе жатырмыз. Сондықтан бізге жер ананы қалайды тазартуымыз керек, жер ананы қонақ ошақтарын ашуымыз керек. Бұның бәрі бұл Шыңғысхан бабамызға дейін қазір хабар келе бастады. Біз бүкіл тарихи оқиғаларды қайттан жалғап дұрыстауымыз керек. Бұны бізге орыс түзеп береді, бұны бізге бұлар түзеп береді, біздің өзіміз Құдайдың өзі бізге түзеп береді. Сондықтан соған қатысатын қазір бізге сол тарихшылар, ізденуші, бізге сондай кәсіпті, сондай білімді меңгергендер керек еді, бірақ оның бәрі көбісі әшейін тек қана білімге мас болып жүрді. Біз сол Құдайдың өзінен тарихты алуымыз керек, Құдайдың үнімен жалғануымыз керек. Біз осыған қазір ата жол қызмет істеуіміз керек. Ата жол деген тек қана бес уақыт намаз оқып немесе зираттың басына барып бата алу емес. Ата жол деген біздің ең соңғы нәтижесі өмірге номадтық ұрпақтарды алып келу. Ол ұрпақ мінекей Шыңғысхан заман қайта келеді. Сол Шыңғысхан заман қайтып келетін, мінекей Шыңғысхан заманында сол нағыз ата дәстүрін қазақтың дінінің ең шарықтау шегі болды. Сол шарықтау шегінің арқасында 300 жыл сол қызмет жасады. Қаншама мемлекеттер соның арқасында өмір сүрді, солай мынау жоғалып кетпеуден Шыңғысхан бабамыз аман алып қалды. Сондықтан алдымызда біздің көп мұрағаттар бар, ашылатын көп мирастар бар, оның бәрін зерттейтін соған мамандар керек. Және маған кезінде бір аяң батада түскен, сен мына неге Алматыда жүргенде сыр еліне бар деген, сыр еліне барсын күтіп тұрған. Сосын мен енді қарасам, мен балдарға ол кезде қарап тұрған, балдарың енді қаражат жоқ, сол балдар қинай беремін ба, өздері дұрыс ақшасы дұрыс болмай жатыр деп едім. Ақырында бір күн батадан ескертті, тез жетпесең 5 жыл күткен сол ата жолынан 5 жыл күткен кетіп қалады деп та, жоғалтып аласың деп. Сонымен қорқып кеттім де аяқ астын ақша да табылды. Соны зиратта Маралшан бабаның басына зираттап бардық. Соның керуенменен барған кезде мен түнде нәпілімді оқып оқуға жатайын деп жатқан нәпілім. Сөйтсем бәрі түнде 12-ден кейін шұғылдап жүрді. Аға шығыңыз, далада қызық болып тұр бір деп. Сөйтіп сыртқа шықсам мен сонда өзім таң қалдым. Темір қазық жұлдызы шолпысымен жерге тіреліп тұрды кәдімгідей. Жерге кәдімгі ауданыпты. Сол кезде барып есіме түсті, бұл тарихта болып Шыңғысхан туар кезде сондай шолпысы жерге тіреліп тұрған. Сонан бұның аты Темүршін болады, өмірге әділетті ұрпақ келеді деп сол арымдап қойған екен де. Мінекей сөйтіп Темүршін деп қойған ғой, содан кейін бар Шыңғысхан болған. Яғни әділетті сондай өте қайсар сондай ұрпаққа үкім түскен сол кездерде. Сол ұрпақтарды біз қазір сондай ұрпақтар арамызда қазір көшеде де қарап отырсаң, небір сондай ұрпақтар бар, қарап отырсаң олардың бәрі арам жеген. Үндер қыздар болса үндер тарғылданып кеткен, шалбар кигеннен кейін сондай сондай болады. Біз қазір сондай ұрпақтарды өмірге келтіруге біздің еркектердің белі тазару керек. Үлкен жасқа келген әсіресе еркектер, олар қайтадан осы тоқал алып өмірге ұрпақ келу керек. Міне Айболат, сен де дайындан. Өйтіп біз қазақ халқының қазір ұрпағын жаңғыртуымыз керек. Сонда ғана біз анау жеті ата, 77 атаға дейінгі жіпті қайта жалғаймыз. Алланың беріп тұрған бір жібі. Бұның бәріне біз бұл әлі жасырын көп нәрселер көп айтылатын, құлтыран ғылым. Біз осы ұрпақтарымызды таза сақтау арқылы, болашаққа сондай ұрпақтарды өмірге келтіру арқылы біз қазақ болса қазақ болып қаламыз. Сондықтан біздің қазір намазымызда, дінімізде, зиратымызда, біздің осы шауатқан тұрмысымызда бәрі де сол өмірге дұрыс текті ұрпақтарды, номадтық нәсілдерді келуге қызмет жасау керек. Егер де біздің ұрпағымыз, тегіміз азып жатса, біздің білген өнерімізде, меңгерімізде оның бәрі жер бетінен байлығымызды жойылады. Сондықтан ағайындар, қазір есіміз жайық. Бірінші, біз ұрпағымызсыз біз ешқандай да қазақ мемлекет болып тұра алмаймыз. Ұрпағымыз дұрыс болсын, біз тіл сақтауымыз керек. Тіл сақтауымыздың үшін біз тілді дұрыстауымыз керек. Тілді дұрыстауымыз керек. Біздің ана арабтан ықтипат, кафират немесе ана тарихшылардың айтып жатқан немесе мына осылардың бәрі осы жалған. Бұның бәрі үндіске байлау. Біздің қазақты бұрынғы шұрайлы тілге, абай тілін, оның ар жағындағы тұрған сол тілдерден біз сөзімізді байытуымыз керек. Сонан кейін қазір біз қазақ ең мына жерге жалғанатын кер жазбасы ең жанды таңба болып саналады. Бұл таңба деген
айнатқанда Алланың өз ызнак дейді ғой, Алланың белгісі ол. Алланың белгісін біз өзгертуімізге болмайды. Сол белгі арқылы біз қазір мына Қытай жерінде қазақтар бәрі кер жазбасын ауысу керек. Сонда қайттан осы тартылыс күш пайда болады да біздің жерімізге жалғана бастайды. Қазір орыстардың мемлекетті мақты мемлекет болып тұрғаны осы кер жазбасының арқасында. Соның өзінде де біз аңқығы деген біз артық. Егер де кез келген мына тәжірибе жасап көру керек мына ғылым. Кез келген жүрек ауыратын орыстарды сол қаз аңқыны айттырып тұрмыстық түрде сөйлететін болса, шүлдірлетіп ана жүрек ауырлар жазылып кетеді. Мысалы 100 орысты соған дейтін болса, орыстар өздерімен керіп кетеді қазақ тілін. Қазақ тілінде құдірет бар. Оның аңқы дегендерінде бізге қазамызға біз рухани қуат бар. Сол 9 қуатты алмай, біз 9 әріпті сол үнді дұрыс меңгермей, біз ешқашан да жер анамен жалған алмаймыз. Осыны біз халыққа ақпараттық түрде соғыс ашу керек. Ақпараттық түрде бізге кеңістік белгілену керек. Ақпарат біздің қазіргі ата жолының жазбаларын егер де дұрыс аудармашылар шығатын болса, дайын болса, орыс тіліне аударатын болса, бүкіл орыстар біздің елімізден, жерімізден қуат алуға ағылады мінекей. Соған дайындалуымыз керек. Біздің теңгеміздің құры артады. Әлемдегі ең құнды ақшаға айналады. Сондықтан бұның бәрін ел билікті ауыстырамыз, біздің бәріміз айтамыз деп өзіміздің тілімізден, ділімізден, біздің өзіміздің дінімізден, біздің ар-ұятымыздан өмір. Барлық қуат та, барлық қасиет те, қазақтың бақыты да бәрі сонда тұр да мінекей, бағымызда. Айналайын қан, енді ойнасақ та біраз жерге бардық, адасқандар арамызда көп. Төмен нәсіл өткен, мейлі сендер қалай түсінсеңдер де, Құдай қазіргі менің осы айтып атқан жындарымдың бәрін мен ойдан шығарып атқан жоқпын. Бізге зікірменен, бізге айтылып атқан Құдайдың бұл хабары, оны қаласаң да қаламасаң да Құдай бізге соны орнатады. Ол қалай. Сондықтан мына арамызда оны Қытайменен, басқаменен әйтін қорқытып жұртқа неше түрлі ақпарат тартып атқандарды осы мына жаңғырлық, жоңғарлық төмен нәсілге түскендерге тіптен оларға енді тыйым салу керек та ана. Соны тыйым салыңдар, өздерің айтыңдар. Ол тіптен мынау опасыздық, сатқындық, ұлтын сату, ол әбілеске қызмет жасау. Қандай да насын біздің мына рухымыз биік, қазақ деген ел біз әлемге аға ұлтпыз. Біз қай-қайсында қайта Қытайларды арасына тарату керек. Болашақ біз сендерді жаулап аламыз. Сендер аз қаласыңдар деп. Деп мына қорқынышты оларға тарату керек. Біз орамал тартқан сайын, біз тақиямыз киген сайын, біз шапанымыз жамылған сайын керісінше сол шайтандар қорқа бастайды. Қазақ халқы киінетін болса, олар біздің жерімізге аяғын ат аңдап басатын болады. Сондықтан біз мына мектептегі балаларымызға дейін тақия кигізіп, осындай өзім қазақтың мына киімдерін кигізуім керек. Міне сондағы бар, ол кезде ол басқаша қоғамды аяқ астынан өзгере бастайды. Орыс халқы оны жаманда болмайды. Орыс халқы қазақтың жиені. Олар біздерге қайта Европа мен алтырауындағы есік, қайта орыс халқы әлемге ислам дінін ең осында тарататын орыс халқы болады. Орыс халқы онда өздері де түсініп жатыр. Оған бір тәуекел келеді. Орыстар біз арқылы түзеледі, олар соны түсінеді, соған келеді. Сондықтан орыстың қазір қазақтың ең жауынгерлік рухы қазір орыстарда тұр. Орыстарда қазір жауынгерлік рух тұрған кезде бізге Қытайда, басқасы да Америкада қорқынышты емес. Тек орыстарды біз тазартып, өзіміздің мына жандық қуатымызды олармен де бөлісуіміз керек. Ол солармен бөлісу үшін біздің омыз, еміз бәрі ол қайтадан орнында тұру керек. Ол қазақтікі болады мінекей болашақта. Біз осы арқылы шежірені таратамыз. Осы арқылы шежірені таратуды біз орыстарға үйретеміз. Өйткені мен қазір байтаспын ба, осы менен кейін сол кейін Тоқберген болып тағы жеті ата кетуі мүмкін. Өйткені біздің ана руымыз сол алтынмен қалады, ендігі біздің руымыз оп еп болып тарайды. Өйткені біз көбейдік. Бұрынғыдай біз енді пәленше, мысалы Айболат ұру десең, мыңдаған Айболат бар. Ол қай Айболат мінекей? Оны жоғалтып аламыз. Сондықтан қазір бұл Алла тағаланың бізге ғылымы, осыған біз қайта оралайық. Әлде де болса мына ел билік қазір бәрі сіздерге біз жамандық ойлап жатқан жоқпыз. Тоқаев мырза сізді сынағанда да біз жамандықты айтып жатқан жоқпыз. Қайта сіз Тоқаев мырзаны осы ең болса осындай екі ортада көпір болып, Назарбаевтың көп нәрсесін түзетіп, бейімдеп берген деп соны қадірлейтін болайық мінекей. Соған ол кімге де сол Тоқаевқа да шамалы мүмкіндік берейік. Мүмкіндік берсін, бейімдесін. Тоқаев
Негізі билікте отырғандар көбінесе коммерсант спекулянттар. Баяғыда бандиттар болғандар, енді қазір заңды түрде билікте отыр. Государственный чиновниктегі аузым бармайды мен. Олардың түрлерін көріп, жаңа итальянский мафиозниктер далада қалады. Ең қуантатын мына Тоқаевтың түрі сондай жаңағы коммерсанттарға, спекулянттарға ұқсамайды. Иә. Сондықтан қазір енді сыналу керек дұрыс. Енді оның 2 жылдық бар, өйткені оның шыққан мектебі қанша деген осы қазір біздің мына біздің білім жазушы, тілші қауымдар осылардың өзінде иман жоқ қазір. Иман деген не екенін қазір түсіндіру мүмкін емес, өйткені иман деген намаз оқу, иман деген тілменен мен иман келтірдім деп қой, ол иман деген жұлдыздан келетін қуат. Иман дегенді қазір біз қаяқтан аламыз? Иман дегенді ол ғылым, иман деген. Яғни ғылымның аты иман бізге берілетін. Біз ғылым бірден қона салмайды. Ғылым бізге иман боп құпия болып Құранда айтылып тұр. Сендердің жандарыңа иман құпия білім боп жазылма дейді. Сол құпия білімді қазір біз сол иманның, ғылымның көздерін ашып отырмыз. Кімге иман керек, ғылым керек, сол ұстаныңыздар, 40 күн бойларыңыз жабыңыздар, сөйтіп Абылай хан атаның басына барыңыздар, сол жерден алыңы аласыңдар. Онан кейін ар жағында жеті әулие бар, оған да кейін зираттан Қабанбай батыр осылай осындай, қазір қандай әулиенің бастарында болсын ол бар, бірақ оның бәрін біз неге бұны соңғы ларды біз баса назар аударып отырмыз? Себебі негізгі иманның, ғылымның қуаты ол шәуілдірде, арыстан бабада, ол мына Түркістанда, ол біздің үкаша сахабалар, сол сахабаларда, біздің мына жағалы әулиелерімізде, Қорасан ба, осындайларда тұр. Бірақ оның бастарын біз ұзақ уақыттарын бозып кірлеттік. Енді оны тазарту үшін де әлі біраз уақыт керек мінекей. Сондықтан ол жерден халық қазір қуат алмай жатыр. Ал мына жаңадан ашылған жерді ол енді 1-2 жылдың ішінде ол енді жұрт кірлетіп үлгере алмайды, кірлетіп үлгеремін дегенше қазақты есін жинайды. Сондықтан біз жаңадан осындай орындарын аша беруіміз керек. Соған бізге енді қазір ел биліктен, мына осы білімді қауымнан болсын, қазақтың текті азаматтарынан көмек керек. Сондай жерлерге тезірек рухани мына полициялар қолу керек, күзетшілер қою керек. Ондай жерді қатпау керек мінекей. Осын тезірек қоршап, дәрет алатын сондай оларды тезірек. Енді біз енді алда пайғамбарлардың басына аша бастаймыз. Қиса пайғамбардың басқан кезде әлем тағы дүрете қалады мінекей. Соның қанды. Соның ғылымын, ДНК-ны қалай есептейді, ділді қалай есептейді, ол құпияны ашамыз. Егер де сол ділдің болса, генді зерттеп жүретіндер болса, тақуалықты меңгеріңіздер, жақындаңыздар, бірақ көре салып мен сізге барайын, мен қабылдаңыз деген ол жоқ. Мінекей кейін мына менің орнымда қабылдайтын Айбулаттар бар, мына Мұратхандар кімдер, сендер отырасыңдар. Мен ешкіммен кездеспеймін, маған кездесу үшін әуелі сол мен өткен кезеңді меңгеріп келсін. Ол мен өткен кезеңді мен төте келіп, мен сізге жақын болайын деген, мен ағылдың қателігін қайтадан қайталағым келмейді. Маған қазір осы жерді қайта мен қасымдағылардың өзін азайтайын деп отырмын да, кім сәйкес келмейді, оны бөлектеп бөле береміз мінекей. Осы жағдайға біз келдік.